алматыдағы мамандандырылған жанұя кешенінің тәрбиеленушілері наурыз мейрамын атап өтті ерекше күтімді қажет ететін балалар ұлыстың ұлы күні қарсаңында қазақ халқының салт дәстүрімен жақынырақ танысып құндылықтарға қанықты орталық ұжымы көрісі бастап тұрақты түрде 10 күндікті өткізіп келе жатқандарын айтады оқушылардың да көктем мерекесіне қызығушылығы артып ынтасы оянған біздің жанағы жас ұрпақты тәрбиелеу аясында біз жас ұрпақтарға біліммен қоса саналы тәрбие бере отырып еліміздің мықты азаматытары болып өсуіне үлкен жанағы өзіміздің үлесімізді қосып жатырмыз тәрбиеленушілер ұлттық киім ерекше шабыт сылып, сезімге бөленгендерін жеткізеді 10 күндік аясында шаңырақ көтеру дәстүрі де ерекше естерінде қалған бұл шаралардың барлығы өскелең ұрпақтың жадында қалып санасына сіңу үшін жасалып отыр дейді орталық өкілдері ерекше балаларына арнап әртүрлі мәдени іс шаралар өткізеді бүгінгі сіздердің көріп өткен мысал баланың шыр дүниеге келгені бар бесікке салуы бар одан кейін өсе келе сауын кесуі бар соның бәрін мына ерекше балалар біліп өссін деген мақсат алдарына қойып осы көріністерді көрсетті